Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін бізде дүниетану сабағы. Бұл сабақты жүргізетін мен, Абилова Роза Жұмабекқызы, Алматы қаласындағы Зерде мектеп-гимназиясының бастауыш сынып мұғалімі. Ал енді сабағымызға кірсейік. Бүгінгі дүниетану сабағында біздің өтетін тақырыбымыз Қазақстанның білім берудегі жетістіктері. Біз бұл сабақтан не үйренуге тиіспіз? Еліміздегі білім беру саласының дамуы жөнінде білеміз. Және болашақ, яғни 21-ші ғасыр болашақ мектебінің жобасын құрастыруды үйренесіңдер. 21-ші ғасырдың басында халықты жаппай сауаттандыру мәселесі қолға алынды. Сөйтіп, ауылдарда, қалаларда білім беру пункттері ашылды. Қызыл отауларда ересек адамдар білім ала бастады. 1930 жылы барлық балаға міндетті түрде бастауыш білім беру тәртібі енгізілді. Қазақ тіліндегі оқулықтар дайындалды. Қазақ тіліндегі алғашқы алгебра оқулығын Қаныш Сәтбаев, география оқулығын Әлихан Бөкейханов жазды. 1928 жылы мұғалімдерді даярлайтын Қазақ мемлекеттік педагогикалық институты ашылды. Бірнеше жылдан кейін осы институтқа Абай Құнанбаевтың есімі берілді. Ал 1962-63 жылдары 7 жылдық мектептен жалпыға ортақ 8 жылдық білім, содан кейін жалпыға ортақ 10 жылдық білім енгізілді. 1980-90 жылдары жалпыға бірдей білім беру саласында 6 жастан оқыту жүйесі қолға алынды. Негізгі жалпы білім берудегі орта мектептер 11 жылдық болды. Мектептерде еңбекке тәрбиелеу ісіне үлкен көңіл бөлінді. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстанда білім беру саласында көп жұмыс атқарылды. 1991 жылдан бастап гимназия, лицей және колледждер пайда болды. Облыс орталықтарында дарынды балаларға арналған мектеп-интернаттар ашылды, мектептер компьютермен жабдықталып, интернет жүйесіне қосылды. 1993 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық болашақ стипендиясын тағайындады. Соның нәтижесінде жас мамандар әлемдегі озық университеттерде білім алды. Ал біздің республикамызда зияткерлік мектептер, сонымен қатар жоғары деңгейдегі оқу орындары ашылды. Ол мысалы Назарбаев зияткерлік мектебі және білім инновация лицейі. Сонымен қатар республикалық физика математика мектебі ашылды. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта Қазақстанның білім беру жүйесіндегі жетістіктермен таныстық. Бүгінгі мектеп оқушылары өздігінен шешім қабылдай білуге, үш тілде сөйлеуге, қажет ақпараттарды өзі іздеп, өз бетінше қосымша білім алуға бейімделді. Енді бүгінгі сабақтың тақырыбын, оның мазмұнын жақсы түсінген болсаңдар, үйге тапсырма төмендегідей. 21-ші ғасыр мектебінің жобасын жасау. Бұл бірінші тапсырма. Екінші тапсырма – сабақта алған білімімізді қорыту мақсатында білген академия сайтына кіріп, осы сабаққа байланысты құралған тест сұрақтарына жауап берулерін керек. Ал енді мен осы бірінші тапсырманы қалай орындауға болады? 21-ші ғасыр мектебінің жобасы
kanday bolu kerek, osıgan senderge kümek retinde menin kıyalımdağı mektep tağırbına korgağan bir okuşunun jobalık jumısının ülgüsün berip otırmın. Tömendegi surette okuşu osı maket kurasuru üşün əwili koldanılatın zattarın barlığında jinap aldı. Senderden suretten körüp otırsındar. Kanday suretter kerek. Al mına jerde okuşu kızu jumıs üstünde, yani mekteptin her bir korpusun kalay jasaydı, onu kalay kurastıru kerek ekenin jasap otkan sati binelengen. Endi jalpı körünüsimen mekteptin sipattaması tömendegidey boladı. Jaqslap turup karab alıñdar. Mektep 6 korpustan turadı. Birinci korpusu 2 kabattan turadı. Ekinci korpusu 3 kabattan turadı. Al 3 penen 6-cı korpusun barlığı da 4 kabattan turadı. Jäne tömendegi jazumen tanıssaŋdar, kay sınıptar, kay kabatta oku kerek, sondagı oku bölmeleri osı jobada körsetilgen. Al endi sonunda joba kalay şıktı. Jaqslap turup mukhiyat karañızdar. Bolaşaqtağı 21-ci ğasırda kanday mektepti bala kıyaldadı, sol mekteptin jobasın kurastırıp şıkardı. Yani zerde mektebi men üşün en keremet mektep dep okuşu özünün jobasın ayaqtadı. Osı ülgüge karap oturup, oylanıp, jan-jaqtan izdenip, kelesi sabaqqa sender de 21-ci ğasır mektebinin jobasın kurastıruğa tırısındar. Osmen sabağımız ayaqtaldı. Hoş, sağ bolıñdar.